Ал балалар, бүгін қайсарық? Менің көңіл күйім көгілдір аспандағы жылы күлімдеген күннің көзіне ұқсайды. Ал сендердің ше балалар? Тамаша. Ал керемет мен. Өте жақсы. Отырғызы осындай керемет қыстың ашы күні тәрізді көңіл күймен сабағымызды бастайға ұқсайды. Бүгін біз әдеттегідей бала топта жұмыс жасаймыз, топта қалай жұмыс жасаушы еді. Ережесін біраз қайталап жейік. Тыныш сақтаймыз. Тыңдаймыз. Ойыңызды әрқайсысын өзің ойыңызды балалар, біз қай бөлімді аяқтадық? Біз осы бөлімді аяқтау, бір бөлімді аяқтай отырып, осы бөлімнен оқыған мәтіндердің арқылы халқымыздың басынан кештен басынан қандай кезеңдерді өткізгенін білдік. Ең бірінші қандай оқиға болды? 1937 жылдары қазақ халқы 6 миллиондай болса, оның 2 миллионы аштыққа қырылған. Бұл кезең аштық. Ашаршылық жылдары деп тарихқа қайтеді деп отырса, 1930 жылы, 1937 жылдар тағы біз айтамыз, қандай кезең? Ашаршылық жылдары 95 жыл екен. Ал тағы да жай тағы. Қазақ зиялылары кеңес үкіметіне қарсы үкіметіне шығып жүргізді деген айтылған құдайына қатысты жүгіре шығады. Осындай 37-38 жылдары балы қазақ зиялылары кеңес үкіметіне дұрыс айтып насихат жүргізді деген айыпты алды. Немесе оны қандай жылдар деп атады тарихта? Репрессия жылдары деп атаған сен жақсы балы. Ал тағы да қандай кезеңді бастаған болды? Не айта ғой? 1945 жылдары ұлы отан соғысы болды. Соғыстың алғашқы күнінен бастап қазақ халқы да фашизмге қарсы аттанды. Соғыс аяқталу үшін барлық күштерін жұмсап асқан ерлікті көрсетті. Қандай асқан ерлік көрсеткен осы әр кезеңдерде ең алғаш тәуелсіздік үшін күрескен батырларымызды кімдерге қарсы шайқас еді? Ең алғаш батырларымыз, ең алғаш жоңғар шапқыншылығын бастан кешірген. Иә, жоңғар шапқыншылығында тағы батырларымызды айтып жіберейінші. Қалай айтамыз? Бөгенбай, қабанбай, наурызбай, наурызбай батырлары. Ал тағы да осы азаттық халқымыздың азаттығы тәуелсіздігі үшін күрескен қандай батырларды білеміз тағы да? Сияқты батырларды біз қай соғыстың батырлары дейміз? Ұлтты азатты, немесе еліміз ұлтымыздың несі үшін күресті? Азаттығы үшін күрескен батырлар екен. Ал келесі, иә, қай жылдарда ялтауы?
Маразын жүзіне шықты. Өйткені кім басқарсын деді үмітіңізді? Өзіңіз қазақ ұлты басқарсын деген. Қандай осы маразын білдірген желтоқсан оқиғасының боздақтарын береміз? Желтоқсан оқиғасын содан айтып жүреміз қане? Желтоқсан оқиғасын. Қайран Рысқұлбеков, жақсы. Тағы да жаңғат болар, тезек. Тағы? Ербол? Сыпаев? Тай? Сәбира? Мұхаммед? Жанаба? Жазира? Жанаба? Жақсы балалар, жаңғат. Ал, қандай ойлаған осы 1991 жылы қане? Еліміз тәуелсіздігін алды, 16-90-да еліміз сол ғасырлар бойы армандаған тәуелсіздігіне қайткен екен балалар. Ол жетті. Оңай жетті келді ме осы тәуелсіздік? Шуын балалар. Биыл неше жылдығы тойланады? 26 жылдығы дегенде тәуелсіздік. Өте жақсы балалар, сендер осы бөлімді оқыған мәтіндерді үнемі естеріңде сақтап, осы азаттық үшін күрескен батырларымыздың ерліктерін үнемі кейінгі ортақ ұмытпауымыз керек. Тарих еш уақытта ұмытылмайды. Жақсы балалар, мен сендерге қазір жұмбақ жасырамын. Қыста бар да, жазда жоқ. Суда қалқиды, жылыда балқиды. Осы біз тамаша отырабын. Қолы мен қаламы жоқ, бірақ су рет салады. Шарды зұрлақ, жаны қина. Жүйін немесе қыста соғатын, болған екен, дұрс айтасында болар жүйін, бірақ қыстағы соққан жүйінді болған екен. Ал енді осы бұл жұмбақтай қай мезгіліне, жыл мезгіліне қатысты айтылған деп ойлайсың ба? Құс мезгіліне, қыста айтылған деп жүрсің ба? Қыста айтылған. Қыз шайды болады екен. Бұл жұмбақтарды шешер отырып, біз осы бүгінгі тарауымыз жаңа тарауды бала туған жерге қыз келді. Қыз келді тарауын бастай отырып бала. Бүгін сабағымыздың тақырыбы туған жер қаламын кітабы Абай Құнанбайұлының қыз өлеңіне байланысты болмау екеніне балалар. Ал енді бүгінгі сабағымыздың тақырыбын айтып мақсат не деп ойлайсыңдар? Өздерің мақсат қойып жіберіңізші, иә? Қыздың бейнесі туралы айтамыз. Тағы да, иә, тағы да не туралы айтасыз? Қыстың келбеті туралы айтамыз. Қыстың аязы екен, құспен кілерін, аязды суық екенін айтамыз, иә? Жақсы, тағы да не тауып? Сұрақтарға жауап береді. Тағы да және бірлесе отырып жауап береді екеніміз балалар. Ондай болса мұқият тыңдаймыз балалар. Өзің қарап отырасың. Абай Құнанбайұлының өмірі оның шығармалары туралы білімдеріңіз кеңейді. Сөзді қоршаған ортаның тылсым сырлары мен сезініп сұлулығын тағы да біз ашып қараймыз, иә? Ондай болса балалар Абай аталарын туралы жалпы не білеміз? Абай аталарын кім? Тағы да сары жібек аудармашы, жақсы, тағы да философ, жақсы сөз шебері. Семей облысында қазіргі шығыс Қазақстан облысында. А қай жылы туды балы? Абай ата. Сіз не айтасыз?
қайымыз болғанымды. Ал енді абай аталарын шәйінде бір шама бірдеңдерді бір жатсыздар, қара сөз шебері дейді балы. Ал қанша қара сөзін білеміз, ағай, қанша қара сөз бар? Отырағай жақсы. Не себепті біз лирикалық білеміз абайдың? Е? Өйткені ол төрт мезгілде өзінің жырын алады. Ал не себепті абай атамыз сазгер дейміз? Сазгер дейміз. Е? Е? Өлеңдері мен ән шығарған, мен өзінің өлеңдерге ән шығарған және поэзияның көрнекті өкілі екен балалар. Абай аталары туралы жақсы біліп жатырмыз. Мұндай болса балалар осы абай құнанбай аталар ұлы ақын ағартушы философ 1845 жылы шығыс қазақстан облысы шыңғыс тауының етегінде дүниеге келген өте ақылды қандай бала болған сүйрек бал кімнің тәрбиесінде болған әжесінің атын атай болған әжесінің тәрбиесін алған және бауырында өскен небәрі ана орысша білім алған екен иә ал сонымен бірге біз лирик ақын деп айтамыз өйткені әсем сырларын табиғатта болған құбылыстарды шебер суреттегеніне қандай осы лирик ақын дегенді қандай өлеңдерін білеміз Yeah.
nossa vieja era mais айналды жақсы тағы бір көшейік бала мен мұқият қаламсапты қандас қолымызға аламыз да таныс сөзді бастап ал кеше отырамыз бастап оқиды арайын бастап оқиды жалғастыра ғой бар үш ай қалды жақсы оқи ғой иә әуес көріп жүрген жас балалар жүгірген жас балалар беті қолтан болып үсіп шалды шиде мен тоңып қалыпты бірақ кейде малшы бет қарауға шыдамай терісі айналды ал енді қандай таныс емес түсініктер бар екен айта алғанда иә жарайды шиден жақсы тағы да соқырмын қайтарынаорынбаға жақсы айтаыдолданған жақсы әуес көріп күлді алты қанат ағылды ал енді осының ішінде сендер мүлдем білмей қалдыңдар ма соқыр болып қалып танымас тірі жан деп ештеңе жан жағынан ештеңе естілмейді және көрмейді екен иә жақсы тағы да қай сөзді өздерің ұғып отырсыңдар қай сөзді өздерің ұғып отырсыңдар ішінде домбығып деген екі қол ал айтаыиә қай жағдайда қызарады екі қол күн қатты суық болғанда иә сүк шалған уақытта иә ал жақсы сендердің жаңағы соқыр мыңқау алды бұрын қазақтар киіз үйді мекен көшіп қонып жүрген келесі әуес әуес көріп дұрыс оқиды бір нәрсеге үйрену құштар болу иә әуес болу суықтан сіп қызар ал енді ең жатықпаған сөздерің бар деді иә алашыбы шиде шидер дегеніміз бала қой жүнінен тоқылған сыртқы киімді айтады екен бүгінгі күнде жаза бойында бала желтоқсанның алтысы туған жерге қыс келді абай қыс ондай болса мына сөздік жұмысын жылдар дәптерлерге жазамыздар ал енді осы өлең бала қашан жазылған деп ойлайсың қай кезде қай уақытта жазылды деп ойлайсыңдар жарайды жақсы тағы да қалай қашан жазылды деп ойлайсыңдарқыс қыстың бір аязды қатты аязды күні жазылған деп ойлаймыз иә тағы да ғанеки иә семей өңірінде қатты қыс болды семей өңірі десек ондай болса бізді осы шығыс қазақстан өңірінде қысы қандай бала суық екен иә аязды суық күндер басым екен ал енді өңірлер қандай жағдайда жазылған екен қандай жағдайда жазылған деп ойлайсыңдар ақын қандай жағдайда жазды
қандай толып дейді жасы? Қатты суықтың кезіндегі көңіл күймен жазды. Көшті айтады көңіл күймен. Қатыра. Көңіл, сіз көңіл күймен жазылды. Жақсы, қай жылдардан көңіл қазір сол атап айтамыз. Ал енді ақын қысты кімге келейін жалпы? Кімге келейін? Ал енді қатыра айтады. Ақсақалды атаға теңеп тұр жақсы тағы. Адамға кейіп деп айтып тұр, жақсы адамға. Мына суретке қарасаңдар да қатысы бар ма мына суреттің? Абай ата өзінің суреттерінде де жаңағы кітаптарында да бар. Қатысы бар деген абай аталарының суреті ондай болса. Ал енді өлеңде балалар туралы не делінген? Сол жерде ақын оқушысыз балалар туралы тезге. Әуес көрінші, ондай болса қайтты балалар. Балалар не істейді, қандай суыққа да не істемейді олар, балалар. Қайтпейді. Иә, тоғылмайды. Не себепті балалар тоғылмайды суыққа? Мойын қызығына барып кетеді өнерде тамаша. Иә, мойыннан шығып кетеміз дұрыстап жатыр мойын қызығына. Жүгіріп жүргенінен адам қимылдағанда жылынады екен. Қандай қысқы ойындарды білесіңдер? Қарауысы тамаша. Ақ қалай жасау. Шақты сөйлеу. Өте тамаша. Қыстың кереметтері де өте көрмейміз ке балалар ондай болса. Өте жақсы. Ал енді осы өлеңде мал сипаты болып тұр ма? Қалай болған жоқсың? Кеде мен тоқ қабаттар киген мұнсы. Бет қарымға шыдамы теріс айналды. Қалай қалай өзіңіз айтасың не айтамын? Неге? Шидем десе де, тоң десе де естімеді дейді. Бет қарама шыдатпай теріс айналды. Неге теріс айналды? Өте суық тіпті бет аяз, аяз. Адам қанша суыққа күйсе де, өйткені қыстың қаһарына мінген уақытта не істемеді? Шыдамады. Өте тамаша балалар, шыдамаған екен. Келе ғой, кішкентай өлі. Сөйлетіп алайық па балалар? Абай және қазір дегеніміз қандай өлеңін тыңдаймыз абайдыңойланы Thank you.
көңілкүйлерін жайландырма тамаша өте тамаша. Біз осы балалар қазір көппен жұмыс жасаймыз, ол үшін біз қар болса балалар мен тапсырмалар беремін. Сол тапсырмаларда мұқият топта талдау арқылы өздерін оқып қар ұлпаларында жазылған, өйткені қардың қандай түрлерін білуші еді? Иә, мамық қар, үлтіге қар, ауылы қар, дұрыс айтады, қаз қар, қар деп қорқамыз еді. Қарқа болғанда ақша қар, жаңадан жауған қар қарды жақсы. Күнделік алып, тапсырманы алдын оқып аламыз. Тапсырмаларды оқып, әрқайсыздан құлдасаңыз, ақылдасыз. Оған ұстап жазып. Жәрі салып кетті. Қандай қастырды? Қала мен кішкентай көтеріп,
Басқа қауіпсіздігі сәйкелетінде, жаңалдардан кішкене жатып алып, сонда да бас қауіпсіздігі сәйкелетінін қалаймыз. Дайынса ұштап, қалайдам. Дайынсын, сұрағын болды ғой, әлі? Адам көйтілдері. Тыңдайынса ұлы. Көйтілдері тұрған сөздерді тауыпты. Ала, ала. Ақ кемді демелі, ақ сақалды, үшті басы, ақ қырын. Тыңдайынса ұлы. Үтті, қасты, жауы, ерін көрі. Жақсы. Ақ, сен тұғатмен жазықты? Емелі, ақ сақал, дәуіздер осақ, адам кейтінде, адам кеймесі қайтықша бұл сөзді. Сипатта, емелі, кейтіп. Ақ, кейтіп сұрақтың жазып береміз, кейтіп дегеніміз, не дейді, тағыда қаны кейтіп дегеніміз, не дейді, шынан бірақ, ел айтапай арайымыз. Сипатта, жансызға, жан, бітірі, қалығы, жанды, жансыз. Мені жансыз, мені жансыз деп ойлайсыздар бұл жерде. Нені жақсы деп ойлайсыздар? Қыстай, кімге теңеді? Жақсы, аса қалды атаға теңеді. Ал, екінші қыстай өте, ал, қасымасын өте қалды. Бір-бір мақалда не өздері? Бір-бір мақалда. Ал, жақсы сен, қазақы қал. Қыс азығын жаз жына, серп болар, қайқын, ет алып. Алла сіз сөйлеп кетті. Қыста қысыласын, жазда жазыласын. Неге олар еді? Жаз несіне келеді бізге? Жадыра, күн бәрде, жылына, не қыста, қай кезде мақын дайындамыз сонда? Жазды. Енді екінші сұрақтарында, өлеңдегі шума, қане күндайын, шумақ, тазмас, ұмақ, саңыз қайып дейді, маңыздар. Ал, кім айтады? Ал, айтады, қапыра. Шумақ, үш. Үш шумақтан бөлге, оғылықта жақсы, ал. Он, он екірге, ал, шумақта неше тарнақты? Неше тарнақты? Төрт тарнақта дейді, тұрсы айтады, ал, шумақта неше тарнақ? Сала не? Төрт тарнақта деген, ал. Неше? Бұлғарыңыз, оңды бұлғар дейді. Қалай ұлттан бұлғарсыз? Бұлға бөлі арқылы, а, жаңағы тұрс айтады, жақсы. Енді келесі тұрттықты, ауызы ғой, сенде түрміштік бас, сәне түрміштік қай бетін. Ақырабас. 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 Ақыра, апа әтінамдай, жан келесі түрміштік. Жан келесі, идеясы, қаза халқы екен еткен жерді қақарлы қысы, табиғат бейнесі, масылатың бейнесі, шебер бейнесі туынды. Шебер бейнеген туынды бейне, сонда тақырыбы тағымет айтып жер ғой. Қыс. Артыры? Абайынан ал жанып түрі, қандай жанып? Поэзия. Немесе не деген? Лирика. Лирика өліміне жақсы, немесе идеясы деген қандайды? Қалай? Айтамын. Қазақ халқын өкен еткен жерді қақарлы қысы. Қысы жайды. Елмеңдер туындеген. Себебі бала 1884 жылы жазылған Семей өңірінде қатты қыс болып, осы жылы мал жұтаған екен бала. Мал үлгін шыңға шыраған кезде абай аталары осы өлімді жазған екен. Қыс ұсаққа созылып, сәуір айына дейін созылған екен бала. Сәуір еді көктемнің айы, көктемде дейін созылған мал жұтаған шығынға қайтын екен, шыраған уақытта жазылған өлең екен. Ал төрінші тұрғақтауы. Үшінші тұрғы. Қат жауы. Құтарды. Не алдымен тапсырмасын оқташ? Юқасын. Юқасын. Тапсырмасын оқиын. Юқасын. Да. Қан жауады ат. Қан жауады атқа. Ойнауға шығасы атты. Осында. Да. Let me be.
айтады жақсы. Енді қандай қас түрлер білесіңдер, соны айтады. Мен ай, ал айтады. Қас түрлер айтады. Қана бөлмен кезектес, екіз, шал кетпіз. Е, жақсы. Қар қатып қалай. Қар өле қасы қарды. Екіз, екіз. Және? Кезектес. Кезектес. Ал жаңа сендер өздерің, Юқас түріне байланысты бірінші шумаққа құшыш кездік. Ақ кейінді, денелі, ақ сақалды, соқыр мұқал танымас түрі жанды, сүті басы ақ қырау, сүт суып, басқан жүрі сұқылап келіп қалды. Қай Юқас, қандай бас? Қара, өлім Юқас, қай кездегі сәйгім тұр? Бірінші кездегі. Ал екінші шумағы қапал құшы деп айтыңдан бер. Мүмкін қақты үйде ол екі өзін басын сүтісе қар жауып мазандау бір болады бұл қарты қолдағында қалты оныда болды еш айқарды. Ал бұл қандай ұйқасып түрде жатты? Кезектесі. Я кезектесі ұйқасып түрі, кезектесі ұйқасы түреген ұйқасып түрлерінді жақсы мендерге еңкесін деп алды. Отырағы жақсы. Өте түрлерінді жаңды бағалап жүрінді өте тамаша ма балы? Қарасақтар, өте тамаша мен де риза болып сендердің бүгінгі сабаққа қатысқандарыңды. Ал енді бүгін бала өздерінің сабақ сендерге ұнады ма? Ұнады ма? Иә. Ал несімен ұнады? Айта алмайсыз? Дұрыс айтады. Сұрақтарға жауап беру ұнады. Тағы бір тезек иә. Жұмбақ шештім ба? Жақсы. Көп мағлұматтарды қорындырғанымен тағы да алдап отырмын. Ұйқасын тапқан. Ұйқасын тапқан мәді. Тамаша. Енді сендердің арасында абайдың жолын қуатын елдер ақындар отырған шығар болды. Болмаса да ұстатпақ деп абай аталарға айтқандай, кейін сендердің араларында болған абай бүгін бала абай аналардың қысмезін сипаттауға не себеп болсын осындай өлең жазуына не себеп болсын? Иә. Бізге семей облысындағы қалай қысы сол жылғы болған 84 жылғы болған қарқаралы қысты қайтты бізге жеткізді. Ұқтыңдар ма? Адам бейнесінде ондай болса балалар сендердің жауаптарыңа мен де қанағаттандым. Өз жеріңізде қысқандай болмайсыздар біздің жерімізде қыс. Бір шығыс қазақстанның өңіріндегі бораны көп екен. Бірақ біз оған қарамай ойнаймыз. Қыста суық болғаны бір жағынан қандай болады? Жақсы. Ауру сырқаудан қайтеміз. Ауырмаңыз. Аяз ауру сырқаудан ондай болса үсімейміз. Сабақты да жақсы оқыңыз. жақсы.